Ақтауда астыртын ойынхана әшкерленді. Тексеру кезінде оның 9 ойыншысы, 12 қызметкер мен 2 дилер де қолға түсті. Кассадан 500 мың теңге қаржы және 464 дана фишка мен түрлі ойын карталар тәркіленді. Ойынхананың ашылғанына 1,5 ай болыпты. Прокурорлардың айтуынша, былтыр Ақтауда дәл осындай 5 ойынхана анықталып, олардың жұмысы тоқтатылған. Енді ойынхана иесі заң бойынша жауапкершілікке тартылады. Покерный клуб заңсыз жұмыс атқаны анықталды. Осыған байланысты қазіргі таңда тексеру амалдары жүргізілуде. Тексеру нәтижесімен қылмыстық іс қозғалады.